Құрметті көрермен, ассалаумы ғалекім, назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинулла. Елімізде тағы 690 адамнан коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша ауырғандар саны 145 мыңнан асып кеткен. Науқастар саны бойынша Павлодар облысы көш бастап тұр. Мұнда өткен тәулікте 98 тұрғынның ковидке шалдыққаны анықталды. Қостанай, Шығыс Қазақстан және Алматы қаласында да жағдай мәз емес. Аталған аймақтарда 70-ке жуық науқастан ауруының деректері тіркелді. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпаратқа сай, қазір елде 13,5 мың адам ем қабылдап жатыр, 242 науқастың жағдайы нашар, 40-ы жасанды тыныс алу құрылғысына қосылған. Жуырда Минск, Нұр-Султан әуе рейсімен ұшып келген 4 қазақстандықтан коронавирустық инфекция анықталды. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің мамандары хабарлайды. Аталған рейс бойынша анықтамасыз келген 311 қазақстандық қонған бетте ПТР талдау әдісімен тестіленді. Қазірінде анықталған жолаушылар толық оқшауланды. Комитеттің хабарлауынша тек бір күнде ел төңірегіне 18 халықаралық әуе рейс тоқтап, онымен 2000-нан астам жолаушы келген. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев денсаулығы сыр берген Эммануэль Макронның тез жазылып кетуіне тілектестік білдірді. Ол бұл туралы өзінің твиттердегі парақшасында жазған. Жазбада Франция президентінің ел игілігі жолындағы белсенді қызметін жалғастыруына тілектеспін. Халықаралық қауымдастық күш жігер біріктіріп, коронавирус індетін еңсереді деп сенемін делінген. Франция президенті Эммануэль Макронның коронавирус індетіне шалдыққаны белгілі болған соң, Еуроодақ елдерінің бірнеше көшбасшысы оқшауланды. Енді өткен аптада Брюссельде ұйымдастырылған Еуроодақ саммитінде Макронмен байланыста болған Еурокеңес басшысы Шарль Мишель, Испания премьері Педро Санчес, Португалия премьер-министрі Антонио Кошта, сонымен қатар Ирландия мен Бельгия премьерлері шұғыл оқшауланды, саясаткерлер жұмысын қашықтан жалғастырады. Өзге елдер сияқты Германия көктемде карантин ережелерін бұзғандарға айыппұл енгізді. Оның көлемі әр өңірде әр түрлі. Мәселен, маска тақпаған үшін Берлинде 50 евро, ал Штутгартта 250 евро айыппұл салынады. Сондай-ақ көптеген аймақтарда халықтың бірге жиналуына тыйым салынған. Бұл ережені бұзғандар ел астанасында 50 евро, ал Дюссельдорф қаласында 200 евро төлеуі тиіс. Ең қомақты айыппұл 5000 евроға дейін барады, ал ауруды әдейі әлде біреуге жұқтырса, бірнеше жылға сотталуы да мүмкін. Мұны біле тұра заңды елемейтін адамдар да табылады. Олардың есебінен қалалар қазынасына қомақты қаражат түсті. Мысалы, Гамбург бюджеті 1 миллион 300 мың, Мюнхенде 1 миллион 750 мың евромен толықты. Ал Штутгартта 2 миллион евро жиналған. Халықтың дені бұған түсіністікпен қарайды, алайда кейбіреулері ашуланы болғат. Маска тақпайтындарда кездесет, бірақ күннен күнге ондай адамдардың саны азайып бара жатқанын байқадым. Мереке алдында қатан ескерту жасағымыз келіп тұр. Маскалардың тағуын мұқият қадағылаймыз. Бүкіл ел бойынша полиция бақылап тұрады. Грекияда қатан карантин шараларына қарамастан аймақтағы эпидемиологиялық ахуал оңалмай тұр. Бұған алаңдаған ел үкіметі алдағы мереке күндері де тестілеу жұмыстары тоқтамайтынын айтты. Локдаунның сақталу тәртібі де қатаң бақылауда. Осыған орай елдің 10-ға жуық шаһарында қосымша тест тапсыратын орталықтар ашылған. Жалпы Грекия қарашаның 7-сінен бері карантин режимінде. Жуырда аймақта қосымша шектеу шаралары жарияланған еді. Десе де соңғы тәулікте 1155 адам ковидке шалдыққан. Ал пандемия басталғалы дімкәс жандардың қатары 127 мыңнан асып кетті. АқШ-та әлемдегі алпауыт Uber компаниясы вакцинация науқанына өз үлесін қоспақ ниетте. Таксопарк тұрғындары екпе егу орталығына тегін жеткізуді көздеп отыр. Шара барысында 10 миллион тегін сапар жоспарланған. Компания медицина мекемесіне жете алмай жүрген әрі екпеге мұқтаж жандарды анықтау үшін елдің бірнеше мекемесімен бірлесе қызмет атқармақ. Естеріңізге салайық, такси қызметін ұсынатын компания көктемде де пандемиямен күрес жұмысына белсене атсалысқан еді. Таксопарк қарт адамдар мен медицина қызметкерлеріне тегін азық-түлік жеткізу ісімен ерекшеленген болатын. Италияда коронавирус дерті десіп бермей тұр. Соңғы тәулікте 18 мыңнан аса адам ковидке шалдықса, 683 науқас осы кеселден көз жұмды.
Бұл туралы Италияның денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері хабарлайды. Осылайша пандемия басталғалы қауіпті инфекцияны 1 миллион 900 мың адам жұқтырған, оның 67 мыңнан астамы індеттің құрбаны болды. Жергілікті билік елде вакцинация науқанын 90-ның аяғында бастауды жоспарлайды. Алдымен оған Еуроодақтың дәрі-дәрмек бойынша агенттігінің рұқсаты керек. Аймақ тұрғындарына екпені қабылдау үшін қазірден бастап арнайы портал арқылы кезекке тұру мүмкіндігі ұсынылды. Оған бар жоғы 18 сағат ішінде шамамен 11 мың медицина қызметкері тіркеліп үлгерген. Ақштың солтүстік шығысы қалың қар құрсауында қалды. Табиғаттың тосын мінезінен аймақта көлік қатынасы тұралап, кей өңірлерде қатты желден электр желілері үзілген. Ал Нью-Джерси штатында қоғамдық көлікпен темір жол қатынасы уақытша тоқтады. Жергілікті билік 14 штатта төтенше жағдай режимі жариялануы мүмкін дейді. Синоптиктер Пенсильвания мен Нью-Йорк штаттарында ақ ұлпа 60 сантиметрге дейін түседі деп болжап отыр. Аймақтағы бірнеше әуежайда рейстердің 30% сапарына шыға алмай қалды. Мамандар жергілікті тұрғындарды жолға шықпай үйлерінде қалуларын сұрайды. Қарлы боран мінез көрсетіп жатқан аудандарда коронавирустан екпе егу орталықтары да уақытша жабылған. Еліміздің тәуелсіздік күніне орай Вьетнам астанасы Ханойдағы ұлттық кино орталық режиссері Рүстем Әбдірашевтің «Қазақ хандығы Алмас қылыш» атты тарихи фильмі көрсетілді. Картинаны Вьетнам тіліне аударуымен оны жұртшылықтың назарына ұсыну жұмысын Вьетнамдағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырған. Көрсетілім алдында осы мемлекеттегі Қазақстан республикасының елшісі Ерлан Байжанов жиналған көпшілікке қазақ елі туралы баяндап тарихынан сыр шертті. Шараға мемлекеттік орган өкілдері, мәдени білім беру ұйымдары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Вьетнам көрермендер ұсынылған фильмнің көңілден шыққанын айтып, оның жалғасын асыға күтетіндіктерін жеткізді. Фильм елімізде алғаш рет көрсетіліп отыр. Тәуелсіздік күні қазақ халқы үшін ерекше мереке. Вьетнамның мәдени, спорт және туризм министрінің халықаралық ынтымақтастық басқармасы Қазақстан Республикасына әрдайым қолдау көрсетуге дайын. Соңғы жылдары екі елдің мәдени саласындағы қарым-қатынас одан әрі нығая түсті. Алдағы жылы елімізде қазақстандық фильмдердің апталығын өткізуді жоспарлап отырмыз. Везение, мне повезло. Мен жол болушы адамын дедім. Өйткені осыдан 62 жыл бұрын Қазақстандағы тың жерлерінде болып қайту мүмкіндігім болды. Ол кезде мен Мәскеу мемлекеттік педагогикалық институтының екінші курс студенті едім. Сол кезден бері қазақ елінің кең байтақ, ерекше көркем жерімен жете таныстым. Ал енді Қазақстан Республикасының елшісі Ерлан Байжановтың ұсынысымен бұл тарихи қызықты фильмнің аудармасына да атсалысу мүмкіндігіне ие болдым. Фильмнің арқасында елімнің қалың бұқарасы қазақ хандығының қалай құрылғанын білетін болды. Қазір аздаған жарнама бірге көрейік, сәлден соң жалғастырамыз. Жалғастырайық. Келер жылы QCF eSports Academy базасында киберспорттық менеджерлерді оқыту курстар ашылады. Бұл туралы Қазақстандық киберспорт федерациясының өкілі мәлімдеді. Елімізде 100 мыңнан астам кәсіби киберспортшы бар. Қазір оларға 3 грант түрі қарастырылған. Сонымен қатар 2025 жылға дейін Алматы, Шымкент және Нұр-Сұлтан қалаларында алғашқы киберспорт аренасын салу жоспарланып отыр. Тілшіміз Нарғыз Бекмағанбетов тарқатады. Кәсіби киберспортшы турнирлер мен жарыстарда электрондық спорт ойындарын ойнайтын адам. Елімізде 2 миллионға жуық осындай спортшы бар. Келесі жылы Алматыда алғашқы киберарена ашу жоспарлануда. Онда арнайы сахна мен стрим, оқу академиясы және жаттығу залы болады. Қазақстандық киберспорт федерациясының өкілі еліміздегі бұл спорт түрін тұмыды елдерінің деңгейіне жеткізуіміз қажет дейді. Осы орайда оқушыларға арнайы гранттар да қарастырылған. Киберспортсмендерге дагы 3 грант түрі бар. Біріншісі ол университеттік грант, мына жоғары білім алу үшін. Екінші түрі ол біздің киберакадемиядағы гранттар. Киберакадемия ол мына киберспортқа
қызығышылық танытқан жастарға арналған курстар. Дайындалу, тренировка және на контент жасау сабақтары бар. Үшінші грант түрі ол халықаралық федерациялардың гранттары. Олар негізі мына елдегі мамандықты дамыту. Қазақстанда атыс шабыс стратегиялық ойындар кең танымал. Ал пандемия кезінде мобильдік ойындарға сұраныс артты. Мәселен, қазақстандық команда 14 желтоқсанда киберспорт бойынша жарыста алғашқы бестікке кірді. Енді 18-20 желтоқсанда жеңімпаз анықталады. Біріккен араб әмірліктерінде өтіп жатқан турнирдің жүлде қоры 2 миллион долларды құрайды. Сначала это было как развлечение. Бастапқыда хобби болатын. Counter-Strike ойнай бастадым. Содан кейін PUBG қызық бола бастады. Қазір кәсіби киберспортшымын. Біріккен араб әмірліктерінде өтіп жатқан турнирде жетістікке жету басты мақсат. 14 желтоқсанда біз Супер Уикенд ойынын аяқтадық. Барлық матчтардың қорытындысы бойынша 152 ұпай жинап, бірінші орынға ие болдық. Әрине, киберспорттың да өзіндік қиындығы бар. Спортшылар күніне 4-5 сағат жаттығады. Ал жарыс өтетін күндері 10-16 сағатқа дейін компьютер алдында табжылмай отыруы тиіс. Бұл жерде жылдамдық маңызды. Алайда елдегі интернет көңіл көншітпейді дейді спортшылар. Басында шабуылды ойнағам, ал қазір қорғанысқа көше бастадым. Қарсыластарымыздың ойынын талқылаймыз, соған қарай тактика іздейміз, соны ойындарда или тренировкада жүзеге асыруға тырысамыз. Қазақстан енді Еуропадан біраз шақырым алыс. Енді соның әсерінен бізде пинг дейді өте жоғары болып тұрады біздің қарсыластарымызға қарағанда. Мысалы, шетелдіктерде, еуропалықтарда 5-10-ға дейін болса, ресейліктерде ол батысында 15-ке дейін, Мәскеулерде 20-30-ға дейін, ал бізде мен 70-те ойнайым, балалар 80-90-да ойнайды. Алдағы жылдары Қазақстанның киберспортшыларының судьялары мен жаттықтырушыларының электрондық базасы құрылып, әуесқойларға арналған турнирлер көбейеді. Оның ішінде мектеп лигасын тіпті мемлекеттік қызметкер лигасын құру жоспарланып отыр. Наргиз Бекмағанбетова, Жандос Битабаров, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Атыраулықтар енді көліктеріне қалаған нөмір алу үшін уақыт жоғалтпайды. Мұнайлы Астанада мемлекеттік тіркеу нөмірін шығаратын құрылғы іске қосылды. Бұған дейін сарылып жүріп күтетін көлік нөмірін енді 2-3 күн ішінде алуға болады. Толығырақ тілшіміздер қатысын. Көлігіне қалаған нөмірін алып, қуанышы қойнына сыймай тұрған Вагиль Шакупов темір тұлпарын тіркеуге қойып, мемлекеттік нөмір алуға ниеттенген. Осыдан 3 күн бұрын керекті құжаттарын дайындап, төлем жасапты. Бұған дейін сабылып жүріп, сарылып күтетін нөмірінің жедел жеткеніне қуанышты. 2 күн бұрын көлігіме нөмір алайын деп, құжаттарын тапсырып, ақшасын төлеп кетіп едім. Бүгін мен нөмірді алып тұрмын. Зеркальный номер дейді ғой, өзің қалаған нөміріңді ала аласың деген. Осы үш жерден басып шығарып жатыр дейді, аппарат келіп. Осыдан 1-2 ай бұрын әнім алып еді, ол 20 күнде күтіп қалды енді. Қазір енді уақыт үнемдегі өте қолайлы деп есептеймін. Енді темір тұлпар иелері алтын уақытын айтарлықтай үнемдей алады. Қазір Мұнайлы Астана мемлекеттік тіркеу нөмірін өзі басып шығаратын Елорда мен Алматыдан кейінгі үшінші қала. Мемлекеттік тіркеу номерлерін шығаратын аппарат іске қосылып, қазіргі таңда мемлекеттік тіркеу номерлерлік белгілері өзіміздің Атырау өңірінен басылып шығып жатыр. Бұрын соңды мысалы мемлекеттік тіркеу номерлерін 15 жұмыс күнінде алатын болса, қазіргі уақытта 2-3 жұмыс күндерінде алынып жатыр. Қазір орталықтан күніне 400-500 мемлекеттік нөмір басылып шығады. Жыл басынан бері мұнайлы өңірде көліктерді тіркеп, мемлекеттік нөмір алу бойынша 80 мыңға жуық қызмет көрсетілген. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атыраудан. Ал Петропавлда энергия үнемдеу жобасы қарқын алды. Мәселен, биыл шаһарда 16 көшедегі жарық соңғы үлгідегі диодты шамдарға ауыстырылды. Мамандардың айтуынша, бұл құрылғылардың қызмет ету мерзімі де ұзақ. Бұл жаңадан бой көтеріп келе жатқан қала шетінде орналасқан Береке ықшамауданы. 10 мыңнан астам халқы бар. Көп жылдар бойына мұндағы тұрғындарда көше жарығы мәселесі алаңдатқан еді. Сұрақ биыл шешіле бастады. Қазір күшті жарық бар бүкіл жерде. Бұрын қараңғы болған, свет дұрыс шамбай.
Ибраев, Байболов және Гастелла көшелеріне шамдардың орнатылғанына 2-3 айдай уақыт болды. Қазір кешкісін көшеде емін еркін жүре береміз. Шахарда жарық диодты шамдарды орнату жұмыстары осыдан 3 жыл бұрын басталды. Осының арқасында қапаста тұрған қала қазір жарқырап шыға келді. Жаңа құрылғы тәулік мезгіліне қарай автоматты түрде реттеліп отырады. Бұл 16 көшеде 2846 осындай шам орнатылды. Ол үшін ел қазынасынан қомақты қаржы бөлінді. Жаңа жарық шамдардың артықшылығы, мысалы біз түнгі уақытта оны барлық қуаттылығына қосатын болсақ, ал таңата оны кішкене бәсеңдетуге болады. Осылайша біз бюджетті қаржыны үнемдейміз. Мысалы, соңғы 3 жылда біз 11 миллион теңге үнемдедік. Бұл қондырғы электр қуатын аз тұтынады. Жұмыстар ақылды қала жобасы аясында жүзеге асып жатыр. Айта кету қажет, қазір қалада 18 мыңнан астам шам бар, ал олар кезең-кезеңмен жаңасын ауыстырылатын болады. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Алматы облысы Сарқан ауданының Кәкімжан Қазыбаев атындағы ауыл тұрғындары өз күшімен бастауыш мектеп салып алды. Білім ордасының бой көтеруіне елді мекеннен ертеректе көшіп кеткендерді қолдау білдірген, ел жұрттан жиналған 10 миллион теңгеден аса қаржыға тұрғызылған 50 орындық мектеп тәуелсіздік мейрамында пайдалануға берілді. Кәкімжан Қазыбаев ауылындағы бастауыш сыныптың оқушылары осыған дейін бұрынғы ауыл кеңсесінде білім алып келді. 1975 жылы салынған ғимараттың әбден тозығы жеткен, едені сықырлап терезесінен жел гулейді, сыныптарда жеке пешпен жылтылады. Осы жағдайға байланысты балаларды көрші ауылға апарып оқыту мәселесі туындаған. Сол кезде Тоқтарбек Төлепбеков қария ауылдастарына ұсыныс жасап мектеп салу туралы бастама көтеріпті. Сақ бірінші нөлевой оқитын балаларды қалайбыз, оны бақалға сандастамыз. Автобус әрбір баланың үш сабақ, екі сабақ сайын әкеп тұрмайды ғой. Олар аңдықты тоңады, жағдайы болмайды. Өзіміз ұйымдасып бірдеме жастық қайтет деп ұсыныс тастағаным рас. Сонда ауылдың осы жерде сол жиналысқа қатысып отырған азаматтардың бәрі сол жерде қолдады. Ақсақалдың ұйымдастыруымен қолға алынған құрылыс жұмыстарына ауыл тұрғындары шама шарқынша атсалысқан. Бірі тас пен құмын түсіріп берсе, келесі қаржылай демеушілік жасапты. Жергілікті билік жоба жоспарын әзірлеген. Осылайша көпшіліктің көмегімен бір жазда тұрғызылған нысан тәуелсіздік күніне орай пайдалануға берілді. Көпті көрсе көл демейме? Бұл көптің бірігіп істеген дүниесі. Ауыл адамдарының жаңағы ауылдан шыққан ер азаматтардың көмегінің арқасында осындай мінекей елдің ертеңіне жасалып жатқан бір игілікті іс бұл. Білімді ұрпақ өсетұғын болса, мемлекетте білікті биік деңгейде болады деп сенемін. Ауыл балалары енді бұрынғыдай қысылып қымтырылмай, кең әрі жарық сыныптарда білім алады. 240 шаршы метрлік мектептің керек жарақтары да жаңартылған. Тәуелсіздік күніне орай 4 күндік демалыстан кейін оқушылар жаңа мектеп табалдырығын аттайды. Бұрын ескі мектеп сарқын болған, енді жаңа мектеп жолы, іші ұнады, енді жаңа мектепті жақсы оқимыз. Ескі мектеп ұнады, ескі мектеп қой, кішкене салқын болды, әжетханада деген сыртында болды. Жаңа мектепті көрдік, жақсы, дүниелері жаңа бәрі, балалар бұрынғыдай жылы киіммен отырмайды, коридоры кең. Кәкен Қазыбаев ауылындағы жоғары сыныптың оқушылары Бақал ауылына барып оқиды. Олардың қатынау үшін ауыл азаматтары су жаңа автобус тарту етіпті. Жалпы Сарқан ауданында туған жер бағдарламасымен 4 білім ордасын салу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Қазір мәдени жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Сәлден соң жалғастырайық. Елордалық өнер университетінің орган залында Людвиг ван Бетховеннің 250 жылдығына арналған концерт өтті. Композитордың мерейтойы құрметіне Қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрінің музыканттары мен Қазақстанның халық артисі, әлемге әйгілі скрипкашы Айман Мұсақожаева өнер көрсетті. Кеш бағдарламасына классиктің скрипка мен оркестрге арналған концерті және нөмірі 8-ші симфониясы енген. Концерт для скрипки,
Бетховеннің скрипкаға арнап жазған концерті барлығы орындағысы келетін керемет туынды. Бірақ ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Мен бұл шығарманы бұрын Алматыда Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясымен бірлесіп, Төлепберген Әбдірашевтің дирижерлігімен орындағанмын. Ал енді Нұрсұлтанда, университетіміздің орган залында Қарағанды симфониялық оркестрінің дирижері Петр Грибановпен бірге орындап жатырмыз. Бетховеннің туған күні 16 желтоқсан күні тойланады. Ағымдағы жыл барысында атақты композиторға арнап, әлемнің әр түпкіріндегі өнер ұжымдары салтанатты концерттер ұйымдастырды. Юбилей – это совершенно замечательное событие. Бетховен музыка жазған адамдардың арасындағы ең бірегейі. Өкінішке орай барлығыңызға белгілі себептерге байланысты. Оның мерейтойы өз деңгейінде аталып өтпеді. Бүгінгі концертті біз жыл соңында талантты сазгердің мерейтойына арнап, шағын ауқымда болса да өткізуді жөн деп санадық. Айта кетейік, Елордалық өнер университетінің концерттерін Шабыт Channel YouTube арнасынан тамашалауға болады. Жас Абай, Елордалық Нама театрында жаңа спектакльдің премьерасы өтті. Абайды біз айтарымыз, Абай көкейімізде болар, бірақ ресми түрде ұлығын мойындау, соған бас иіп, бірінді қазақ, бірінді дос, көрмесең істің бәрі бос деген, осы бір екі ауыз сөзбен бірімізге бауырмалдық, бірімізге деген жанашырлық, біріне бірін арқа сүйенерлік, бірінде бірін қолдап, ел болып қалудың барша мазмұнын айтып тұрғандай. Қойылымда бір-бірін құлай сүйген Абай мен Тоғжанның махаббат оқиғасы баяндалады. Спектакльде алғаш рет ақынның қарындасы Кәмшаттың өлімі туралы қозғалады. Бала Абайдың дана Абай болып қалыптасуына Зередей әже мен Ұлжандай ананың тәрбиесі ықпал еткені сөзсіз. Ұлжан сөзге шешен болған, өте салмақты, сабырлы кісі болған, сонымен қатар қалжың сөзге де жақсы болған. Бірақ әрине артық сөйлеу деген онда болмаған. Себебі бір жағынан өзі енді ол кездегі қазақтың әйелдеріне тән бір сабырлық, салмақтық болса, екінші жағынан Құнанбайдың әйелі болғаннан кейін енді бұл би болыстардың жанында көп жүріп, сол үлкен ортада араласып жүргендіктен артық мінез болмаған. Абай басынан өткерген алғашқы махаббат сезімінде анасымен бөлсет. Осылайша ана мен баланың ыстық қарым қатынасы көрермендерге ерекше әсер қалдырды. Алматылық жас сахна театрында Беларусь драматургі Дударевтің пьесасы желісімен Ким спектаклінің тұсаукесері өтті. Қойылымды театрдың көркемдік жетекшісі Ирина Симонова ұсынды. Спектакльдің негізгі ерекшелігі өнер көрсеткен актерлік құрамның үлкен сахнаға алғаш рет шығуында. Актеры молодые. Актерлердің барлығы жас, арасында жоғары оқу орнының соңғы курсында білім алып жатқандары бар. Ал оқуды тәмамдап қойғандарының пандемияға байланысты дипломдық спектакльге қатысуға мүмкіндіктері болмады. Сондықтан материалды таңдауға келгенде қиындықтар туындады. Оның барлығына да түсінікті болуы бірінші кезекте тұрды. Менің барлық дерлік спектакльдерім махаббат тақырыбына арналған. Махаббат ол адамдарды жақсы жаққа қарай өзгерте алатын үлкен күш деп айтуға болады. Көркемдік жетекшінің айтуынша, Ким спектаклі алдағы уақытта театрдың тұрақты репертуарына енуі мүмкін. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 19 желтоқсан күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында «Сделано в СССР» концерті өтеді. 20 желтоқсанда Достоевский атындағы Орыс драма театрында «Беда от нежного сердца» қойылымы ұсынылады. 20 желтоқсан күні Горки атындағы Орыс драма театрында «Братья Гримм» спектакль импровизациясы өтеді. Жалғастырайық. Алматының батыс аймағында орналасқан апорт молына жету ендігі жерде өте оңай әрі жылдам. Өйткені жаңа жол айрықтарының бір бөлігі қолданысқа беріліп, көлік кептелісі азайды. Еліміздегі ең ірі мол орталық апортта отандық және әлемдік брендтегі тауар сататын 220 дүкен бар. Онда тұрақты түрде акциялар мен жаппай жеңілдіктер болып тұрады. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын.
Күнделікті күйбең тіршіліктен шаршаған жұрт бір уақыт демалып көңіл көтергісі келетіні белгілі. Енді Алматы халқы қолы қалт ете қалғанда апортқа сығады. Өйткені мұнда келушілерге барлық жағдай жасалып отыр. Яғни бұрынғыдай көлік кептелісінде тұрмайсыз. Жаңа жол айрықтарының бір бөлігі ашылып, апортқа қала ортасынан 15 минуттық жетуге болады. Және мұнда көлік тұрағы мәселесі түбегейлі шешілген. Тұрақ толығымен тегін. Бізде автотұрақта такси арналған орындары бар. Және адамдар мобильный приложениемен таксиді шақыртқанда, қай жер лайықты, қай жер дұрыс адамға жерге, сол жерге такси келіп алып кетеді. Және каршерингпен машина жалдап келген адамдар біздің автотұрақта машиналарды қалдыруға болады. Апорт қонақтар үшін тағы бір жағымды жаңалық. Жақындағана сауда орталығының жанынан ашық аспан астындағы бассейн ашылды. Гавайи Майами Resort and Spa деп аталған бассейнде тек балалар емес, егде жастағы адамдардың да келіп суға түсуіне болады. Тереңдігі 1 метр 80 сантиметр болатын бассейннің суы денсаулыққа өте пайдалы дейді мамандар. Температура воды колеблется. Термалды бассейндегі су жер астынан шығып жатқандықтан өте таза. Судың температурасы 38-45 градусқа дейін. Денсаулыққа пайдасы мол. Қан айналым жүйесін жақсартып, денені қатайтады. Жаңа жылға жақындарыңызға сыйлық алғыңыз келсе, апортта жаппай жеңілдіктер жасалуда. Тек 5000 теңгеден жоғары сауда жасасаңыз болды. Мол апорт тек жергілікті тұрғындар үшін емес, басқа қаладан келетін қонақтарға да жағдай жасап, қала көшелеріне арнайы жол сілтейтін белгілерді орнатты. Жандос Айтбайұлы, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан. ЮНЕСКО тоғызқұмалақ ойынын адамзатқа ортақ мәдени мұра деп таныды. Осылайша көшпенділердің тапқырлықты шыңдайтын ойыны адамзаттың материалдық емес мәдени мұраларының тізіміне енгізіліп отыр. Онлайн режимде өткен кезекті сессияда материалдық емес мәдени мұраны қорғау жөніндегі үкіметаралық комитет тиісті ұсынысты қолдап дауыс берді. Аталған жиында үкіметаралық комитет 42 номинацияны, оның ішінде Қазақстан, Қырғызстан және Түркия бірлесе енгізген тоғызқұмалақ ойынын тізімге қосу мәселесін қарастырды. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.